Biz бастаймыз. Осындай жаңағы ақ лента бар еді. Осылай 3 сантиметрлік, 2,5 сантиметрлік болса да болады. Лентамызды аламыз. Осыны қағып ортасымен белгілеп қойдым центрін. Өстіп төртке бүктемізде дәл центрін тауып, қашымен қиып алдым. Сосын дәл ортасына қоямыз. Сары жолақтан бастаймыз. Бірінші сары лентамыздан. Все. Келесінде дәл осылай тігетін боламыз. Мен сіздерге көрсетіп жатырмын. Осылай YouTube каналдан көріп сүйерсеңіздер болады. Осыны мен сатып алған білімдерім еді негізі. Сіздерге сүйерін бөлісіп жатырмын. Жаңағыдай айтқан 5x5 5x5 лазерный үшбұрышты аластар дедім ғой. Соны өстіп сызып аламыз да, міне екіге бөлген кезде жаңағы біздің үшбұрыштарымыз шығады. Мен өстіп дайындап алам. Қайта жүрмес үшін. Қақ ортасынан қиып жатырмын. Сізге көрініп тұр ғой, ә? Осы қоңыр жағына қоямыз бұны. Мен шатасып жатырмын. Қоңыр жағына қоямыз. Екі цветтің бұрыштарына қоямыз бұны. Тырна құрағымызды. Екі тырна деп аталады. Әр жерде әртүрлі атай береді. Тырна деп аталады. Осындай үш бұрыштары бар құрақтарға. Құрақтарды көбісі тырна деп атайды. Екі тырна, төрт тырна деген сияқты. Бұлардың да ерекше мағыналары бар. Әр құрақтың өзінше қазақтың мағыналары ата-бабамыздан келе жатқан.
терең. Міне осындай дайын болды. Келесі құрағымызды жаңағыдай тігіп қосып шығатын боламыз екінші қатарымызды. Міне екінші қатарымызға да жеттік. Мен біреуін тіктім сары бойын қатардың бойына. Енді осы қарама-қарсы бетке тігеміз үшінші тырнағымызды. Каналымызға тіркеліп қолдап кетіңіздер достар. Осылай сіздердің де жіптеріңіз тартылып отса, үлкен қылмайды. Деп тартып тіге бересіздер. Негізі бұл 12-де 12 болып шығу керек құрақтарымыз. Біз бөзін артығымен аламыз, 14-те 14 қылып артық жерін қиып тастаймыз. Үшінші қатар сары лентамызды тігеміз.
Біздің екі тырнақ құрағымыз дайын болды. Енді жан-жағын артық жерлерін қиып тастаймыз. Сіздерге қандай құрақ түрлері керек, комментарияға жазып кетіңіздер. Иншалла бөлісетін боламын. Қандай құрақ түрін тігілуін көргілеріңіз келеді. Екінші құрағымыз дайын болды. Біз бана осы құрақты істеген болатынбыз. Енді міне екінші құрағымыз дайын болды 3D бойынша. Каналымызға тіркеліп, қолдап кетіңіздер. 3D-ның бүкіл құрақ түрлерін көрсететін боламын алда. Болған екі тырнақ құрағымыз.